жұлдыздың қалап тұрсаң құлағанын. Мен қайта сен секілді жас жігіттер жігерлі болғанына қуанамын. Сен бірақ жігерленіп бастап алып артынан қашып жүрме сірә жаным. Ешқандай да майданнан тайсалмайтын, бұрыннан мәлім саған сырағаның. Қытығына көп дейсең бұл ағаның, шашылғанша қуалайым құмалағың. Айқай ақау, ай, ай. Бісмілла, көмбе жаққа жақын атым. Ұлтыма адал болсын ақын атым. Жүрсін мылтық дегені рас болса, менің кезім келіп тұр атылатын. Ассалаума ғалейкім абзал елім, қошеметпен шабытымды шақыратын. Әр кешін саруайыммен батыратын, әр таңын ағы мүтпен атыратын. Қаймана қазағымнан айналайын, жүздерінен жүрегі оқылатын. Оразада айтысқа дұға тілеп, өлеңмен аузын ашып отыратын. Айқай ақау, ай, ай. Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген, жердің бетін тербеттім жыр тіліммен. 550 жыл бұрын хандық болып, төріме бөрлі байрақ ту тігілген. Егеменді ел болдым содан кейін, мұңымды мөлдіретіп кірпігімнен. Тағдырыммен таластым тірлігіммен, барлығымен жарастым бірлігіммен. Құдайым осы күнді көп көрмеші, қазақтың кем болады рухы кімнен. Айқай ақау, ай, ай. Әуде. Ha-la-la, ey! Бағаналы ордам, ай, бас ордам, айбының асқақ асқардан. Достарым көріп, ай, сүйсінгені, ей, дұшпаным көргенде, ай, жасқанған. Мәңгілі келдің, ай, сапары, осынау жерден басталған. Астанамды арқаға әкеліп, шырқаған менмін асқаған. Шоқтығың бейік болсын че, ей, көктуың түспесін аспаннан. Айдайым, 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 айдайым. Бармысың бекшім атып тарлан бала, мекенің астанадай арман қала. Таңғы төрттей оятып ұйқысына Мұсайыптың батасын алған бала. Одан кейін Айнұрдың да батасына батаға қарық болып қалған бала. Мен сені демеймін жай бала шығар, өнерге әркімнің де таласы бар. Айтыстың финалы ол өткелсінді, ортасы терең өзен жағасы жар. Мүдірмей сол өткелден өтеді екен, ақындар жігерімен санасы бар. Өзіңді жігіт қой деп үміттенем, оқ бойы топтан озып дара шығар. Бойы биттей болған мен ойы таудай, сөздері емес мұның алашы бар. Тырнақтай шегіртке де шырылдаса, түнгі аспанды жаңғыртатын шамасы бар. Айқай ақау, ай, ай. Жайша шешіп тастадың ба шапаныңды,
бойыңда бар білемін бата құнды. Сендей жастар көбейтсе екен деп тілеймін. Айтыстағы ақындық қатарымды өзіңе кезек беріп көрейінші. Байқайын асқақтатсаң атағыңды. Қатты-қатты айтып кетсем айып етіп демессің ағам мені қапа қылды. Ал енді шапан шешіп көсілінім, Құдайым оңды қылсын сапарыңды. Айқай ақау, ай ай. Бір боп жүргеннен соң бөрік тұлдың, арнайы алдарыңа жорық қылдым. Анадан мынадан да баталған деп жатқан тұрған уақытты теріп тұрдың. Нұрланнан да баталсам не айып бар, Нұрланның мықтылығын көріп тұрмын. Айнұрдың да үйіне барған едім, бір көмегі болады деп сеніп тұрдым. Мықты болсаң сен бата бермейсің бе, келес алып мінімді теріп тұрдың. Атағы арқыраған Ринат ағын, баланың сөзін айтат келіп болғын. Ал ендеше ырза бол осығанда, сенден бата алуға келіп тұрмын. Мықты болсаң тастап кет бір батаңды, айтыстағы бірісің бөрік тұлдың. Ақындар аламанда шауыпты ғой, осылай елге шабыс танытты ғой. Жүрсіннің мылтығымын деп айтады, болғаннан соң айтыстағы анық түлей. Жүрсін сені бомба деп атаушы еді, осындай атаққа да жарыпты ғой. Арқыраған жарылатын бомба байғыз, бұл күндер мылтық боп қалыпты ғой. Кешеде айттым елбасының өреңбегін, естідіңдер Нұрсұлтан ағам жайлы. Кеше ғана ауыз ашар бермеп беді, ол ісі саған дәйгі, маған дәйгі. Осындай игістерін толып тұрған, көр соқыр надан ғана көр алмайды. Бас келде патшалар көп басқара алмай, басына төніп тұрған сауал қайғы. Қадіріне жеді е осы алтынның, қазақты сонда ғана жау алмайды. Көреген елбасымыз аман болсын, ғалам атағы мен түгілі ғалам қайғы. Әлемнің мың патшасын қоссаңдағы, дәл менің нұр патшамдай бола алмайды. Әгейгім, әгейгім. Жатса да заман өтіп көшіп керуен, халықпыз тек адалдан несіптерген. Бірлік болса тірлігің оңат деген бабамның бір нақылын есіткен мен. Биылғы қыс алапат дүлей болып қорқып едім көктемін кешкеннен. Қорқатындай болды ғой, көрдіңіздер қаншама су тасыды мешек белден. Әйгілі Қарағанды оқиғасы тауқыметін көргендер шошып келген. Алланың сынағы боп тасыған су үйге кірді терезе есіктерден. Жазықсыз зареңіреп ауыл жұрты жүрді ғой қардың суын кешіп белден. Осылар азап шегіп жатқан кезде, қалған жоқ рухың өліп өшіп кеуден. Қаншама адам көмекпен қолын созды, қайғыға кеуделерін тосып берген. Кейбіреу қалтасынан ақша беріп, кейбіреу ыдыс аяқ қосып берген. Имамдар уағыз айтып жамағатқа, садақа ағылды ғой мешіттерден. Бұның бәрін жасаған сіздер, әрқашан мақтанамын осы ұлтпен мен. Бауыры азап шегіп жатқан кезде, бауырына етінен ет кесіп берген. Өзі тоқ боп көршісі аш жатқандар, бізден емес деген хадис есіткеннен. Елшісіне бағынып бір алланың, көршісіне киімін шешіп берген. Әгейгім, әгейгім. Қазағым өлең айт деп сұрағасын, немдаяйын жырымды құрағасын. Ертегің мәнді деген ұрпағың мен қазақтың тыңдап өскем ғұламасын. Бірақ бүгін тағдыры ұрпағыңның алаңдатар жай боп тұр бұда басым. Педофилдер көбейді деген сөзді естейтін болып кетті күнәр ашын. Жас бала жеткіншекті зорлап қинап артынан өлтіруде жылағасын. Қайсысын айтам қаптап жүр Қазақстанда, балаға жендет болған дүбәр асым. Көп жылға қамау керек деген заңды, оларың пысқырмайды бұдар асым. Жақында тағы да бір заң шығыпты, депутаттар қол қойып құбағасын.
піштіру керек депті ұсталғанды естігенде әрине күле аласың. Осыдан соң шынымен тыйылама қаншер жүрегінде күнә басым. Бұдан да қатал заңды енгізбейме, ақыры шара тауып сынағасын. Жазасын өлім қылса ұсталғанның барлығы алмас беді сыбағасын. Әйтпесе бұл түрімен тоқтамайды қылмыстың, қысқартса да кім арасын. Бүкіл қазақ қолғасын осы жайды, түбінде пайда беріп қуанасың. Осы бастан жояйық бұл үндетті, сәбилер жасын төгіп жыламасын. Ұрпақтарын көз жұмып жатқан кезде, көз жұмып қарап отпа ұлалашым. Әгейгәгім көмек пен медет тілеп тағалладан, ақын едім халыққа ән арнаған. Астана гүлдей жайнап күннен күнге жанар оттай болып алаулаған. Бірақ та жан жағында ауылдар көп, қазығын әлі күнге қағалмаған. Талапкер қар өткел мен қоянды бар, қосшыны да жөн болар хабарлаған. Дәл қазір осыларды көрсеңіздер тұрмақты гүл ялады қарауға адам. Қояндыға көшіп кеп қанш оралман, тұрарға бір жер сатып ала алмаған. Сатып алса құжаты дұрыс болмай салатын, үйлерінде сала алмаған. Көшеден тасып ішіп қара суды жарығында жарытып жаға алмаған. Жаңбырмен еріген қар батпақ болып балалар мектебіне бара алмаған. Адам түгіл көлікте жүре алмайтын, жолдары шұрық тесік жаман жаман. Мен осыны таңғалам, қарап тұрып жыртықтары сонда да жамалмаған. Бүйірі Астанаға тиіп тұрып көмекті де жарытып ала алмаған. Хан сарайы тұрса да дәл жанында, жан сарайын жер көктен таба алмаған. Әгейгәгім ағатай, ел халықтың көзі бізде, шындық айт деп сұранған өзімізге. Бұл жағдай әлі талай реттелер, ағалар құлақ түрсе сөзімізге. Шық қолымнан келгенше шындықты айттым, ағайын куәсіз ғой өзіңізде. Кемкетігі боп жатса түгендерсің, шындықты шырылдатар кезімізде. Не дегенмен ел сүйген ринатсың ғой, арғы жағы аманат өзіңізге. Әгейгәгім қиянат жасамайын аманатқа, ұмтылып тұрған кезде балабаққа. Мен енді айналайын арашаға, барлығын түсіндіріп қарашаға. Бұл күнде бәрімізге ақыл айтқыш, айтыста қаптап кетті балашаға. Бәрі де мәз-мәйрам боп отырады, ағалардың жағасынан аласала. Сендер қанша тауға қарай ұмтылғанмен, биіктер айналмайды аласаға. Бауырым, мен өзіңе ақыл айтам, Абайдың сөзін оқы оңашада. Әкесі бала құрса ол да дұрыс, баласы әке құрса жәресем. Айқай ақау, ай, ай. Алтында саған шындық керек болса, өзің де ұғынарсың, өзі де ұғынады зерек болса. Мен де бір тізгінімді босатайын, осы жер сөз айтуға себеп болса. Думанды той болғанда қаламызда бір мықты адам келді арамызға. Ағайын рұқсат етсең амандасып алайын бауыржандай ағамызға. Шындыққа билік соқыр болмасыншы, алтын көпір ажырап қалмасыншы. Елді тонап қашатын шенеуніктер айласын қазағымнан асырмасын. Ең бастысы Астанада той жасаса, шетелдің әртістерін шақырмасын. Қазақтың маңдай термен келген байлық,
еріккеннің ермегіне шашылмасын айқай ақау. Қалың ел тірегім ғой, мақтаным ғой, ойымды айтар жерге шақтадым ғой. Менен алыс кетті деп айып етпе, сөз айтатын мүмкіндік тапқаным ғой. Нұр Отан қамқоршымыз болғаннан соң біразырақ мұңымды шаққаным ғой. Әкемде үкіметті көрген кезде жылап-жылап алғалы жатқаным ғой. Айқай ақау, ай, ай. Айт десең жұртым айтайын, Астанадайын кептерге. Өкінтіп кеше өткенге бар еді айтар өкпемде. Қазақ деген атым бар, айтылмай жатқан датым бар. Төріңе бүгін келгенде бір сөйлеуге хақым бар. Әкіреңдеп жүрген әкім бар, шіреніп жүрген шенеунік балтасы бар да ақылы жоқ, талтаңдап жүрген батыр бар. Жауапсыз жатқан арыз бар, естімей жүрген жауыздар. Әр қазақтың мойнында кредит деген қарыз бар. Айтып айтпай не керек өткен күннің дерегін. Үкіметтің алдында айтып алсам деп едім, Махамбетше жырласам мен едім, мен едім. Саңлауын іздеп келемін ұлтым үшін жарықтың. Ештеңеден де жасқанбай жігерлілік таныттым, айналайын ағайын. Ішінен шықсаң деп жүрмін сан күмәнді тамықтың. Қырқылып тілім қалғанша кеудемде шыбын жан болса, мұңын айтып өтемін қазақтай қайсар халықтың айы. Сахнада ағаң мен болсам, боласың менің інімбек. Шабысыңды көруге алдыңа келдім күлімдеп. Бұл бала қалай болар деп жұртыңда отыр күбірлеп. Шашын жүйрік болсаң егерде аламанды дүбірлет. Қара басып қалма әйтеуір қол аяғың дірілдеп. Қара басып қалсаңыз өзінде өтем күрілдеп. Шабысыңа шабыс қосайын, қамшыны саған басайын. Мен еркелете қоймаспын, оның да басын ашайын. Тыңдай білсең ағаңды, үйретпеймін ғой жаманды. Айтыс деген қатал жер, ұшуыңда бір ақсет, құлауыңда бір ақсет, өлшей алмасаң шамаңды. Өзің көсіле алмасаң маған жаппасың жалаңды. Мен құшағымды ашқан мен жыртқыз алмаймын жағамды, ай. Жауап беріп Ринаттай ағамызға, ағайын дұға тіле балаңызға. Ша жағама жармасы, жағаңа жармасуға келгенім жоқ. Баталуға кеп тұрмын ағамызға, сен олай аяғасы бүлік қылмай әдеппен қарап отыр балаңызға. Думан боп дүбірлеген еселімде, айғыш айтыстың айғараштық есігінде. Әлі талай сахнада жолығармыз, құдайым қуат берсін көсілуге. Ал ағайын ендеше рұқсат болса, тоқтатайық осы болсын шешімімде.
Ағайын осы менен сен даман бол, қол соғып қолдап отқан осы күнде. Қазылар сендер даман болыңдар жып, жақсы қабар шық сеген шешіміңде. Ал ендеше ағам менің сен даман бол, артық кетсем аларсың кешірімге. Құдай қалап жеңешім аман болып, көбейсін ұрпағыңда несібіңде. Мен де сендей құдай қалап ақым болам, алталашқа тарайтын есімімде. Ал енді осы менен қош аман бол, осы болсын ініңнің шешіміңде. Құдай қалап, құдай қалап көбейіп ұрпақтарың, балашаға шуласын есігіңде. Сығалап бақыт тұрсын есігіңде, іңгәләп сәби жатсын бесігіңде. Әгейгәгім, әгейгәгім. Бата берем жай бауырым қолыңды, танығансың оның менен солыңды. Күнайыңды оңды қылып құдайым, әр қашанда ашық қылсын жолыңды. Әмин. Мынау тұрған ағайынға жақын бол, айтар болсаң әр сөзіңе батыл бол. Менің бабам Қабанбайдай батыр бол, анау тұрған Несіпбектей ақын бол. Әмин. Жүрегіме талай келер ой күшті, бірақ қамтып үлгіремін қай тұсты. Бақытты бол ей бақадыр бауырым, көркейтетін сендерсіңдер айтысты. Көңілдегі бар өкпені жояйын, әр сөзімді әшекейлеп бояйын. Ақ тілегім қабыл болсын ініме, осы менен әумин деп қояйын. Он жетіге толған кезде астанам, мен жырламай ендігімнен жасқанам. Бар қазақтың азат халық екенін, астана ғой бір дәлел деп тастаған. Сөйлетілім алаңдама тартынба, жаңа астанам жайна мәңгі жарқылда. Шығысыңда өр Алтайың сұңғақ бір, Тарбағатай биігіңді шыңдап тұр. Өскемен мен Семейіңде сен үшін Абай менен шәкәрім боп жырлап тұр. Керекумен асқақтасын айбының, қызыл жарың барда көрме қайғымың. Қарағанды Жезқазған мен бел Балқашым, саған беріп жатқан жоқ па байлығын. Еділ жайық екі өзенің Каспийің, Ақтау Орал Атырауың жақсы үйің. Алынбайтын қамалдай боп сен үшін, батысыңда батырғалық тас түйін. Қаратаудай аласармас арың бар, Шымкенттей алаулаған жалым бар. Ақ батасын беріп тұрған өзіңе, Тараз бенен Түркістандай шалың бар. Көкшетау мен Теміртаудай қалаң бар, Талдықорған ертеңіңе алаңдар. Алатаудың бауырында ұмытпа, ақсақал ақсамайлы Алматыдай ағаң бар. Сырдария құдай берген ырысың, жағасында жай қалған ақ күрішің. Ақмоладан Астанаға айналған ақ мешіттің ең кішкентай ұлысың. Тағдыр бізді әлі талай сынайды, сынағанға тек мықтылар шыдайды. 10 миллион барлық қазақ құдайдан Астананың амандығын сұрайды. Олай болса аман болсын Астанам, бостандықтың бойтұмары сыңайлы. Бәрекелді.
Енді ақындардың ұпайын берек, қадірлі ағайын. Куә болайық мінекей қазылар алқасы бірінші айтысты бастаған Бек Шматов. Бек Шматовтың Бектің ұпайы 4, 9, 1, 10. Ринат Зайтовтың ұпайы. Барлығы 10. Шырым бар алтын күміс айқай ақыл мыстан айқын. Мамық көпшік секілді тыстамайтын. Қазақ деген атаның баласы едім, достығыл дұшпанында қыстамайын. Ассалауыма ғалайкүм мұсылмандар. Харамды жемек түгіл ұстамайын. Дарханыным армызым жанымдағы торға келіп үстіңау құсқамайын. Оразан қабыл болсын тұтып жатқан, тұтқанның бойына зор күш тарайын. Атыңнан айналайын алтын қазақ, ұрпаққа теріс жолды нұсқамайын. 7 миллиард адамның ішіндегі өзінен басқа ешкімге ұқсамайын. Айқай ай ай ай. Ұрпағым шоғы деген көне шалдан сырлатып саба садағына жебе салған. Аяқ асты қосылдым айтсыңа, қыдырып ел ордаға келе салған. Жаратқанға рахмет айтыстырып, финалдың да бақытын төге салған. 550 жыл болды хандығыма, мың жылдыққа жету ой келес арман. Тарихым басталады Керей Жәнібек, бертінде Абылай мен Кенесардан. Шежіреңіз басталса қосыла, шежіреңді қалаған қосылар, жасаған қосылар ғой. Қырық өрім қамшыдай өре салған. Жанымдағы дарханыным Әбдіманап, ағаңның дауысынан жар құламақ. Артында ағаңыздың қап қоймағын, әрине кетпейсін ғой алдын орап. Қалт кетсең жемтігіңе айналарсың. Мен өзі қыран едім қанды балақ. Жазық маңдай бауырым ат кекілді, соғым қыла қоймаспын тәттетіңді. Бұл бала айтқышақын деген сайын, бетбақтан ба бауырым тарт бетіңді. Сен өзі сауда кердің бала седің, саудаған машықтанған сарт секілді. Саудагер әкен құсап сенде мені, сатып бетіп жүрмегін зат секілді. Айқай ай ай ай. Ақылды оралмасаң екпейсің ғой, ақылды доғармасаң көктейсің ғой. Марат аға ниетің жаман екен, мағынасыз ойыңды септейсің ғой. Саудагердей сатып кетпе деп отырсың, осылай арам ойға беттейсің ғой. Ақ құдатпа досыңды сатпа деген, сатқындықпен мұратқа жетпейсің ғой. Сондықтан мен де сені сата алмаймын, мен үшін төре дейсің, бек дейсің ғой. Марат сені сатқан мен кім алады, тегін бере салсам да өтпейсің ғой. Уай. Жұқарып барады деп жүке бірден, көңілінен қайғылы күй төгілген.
шаруасы бітпейтін шаш етектен қыздардай бұрымына бит өрілген. Астаналық ағайын аманбысын қиялдап үйте білген, бүйте білген. Шымкентпенен Тараздан жиналғандар үй алсам жер алсам деп хит өңірден. Алсаңдап жүрсіңдер ау Астанада, бүйірден тұрмаса да сүйке бірген. Үйлерің жоқ екені еске түсіп кранды көрген кезде бетон ілген. Туған күн бала бола қалса үйлі бол деп үй жасап апаратын шитемірден. Шеттеріңнен төзімді мықтысыңдар, табылмай жүрсеңдер де үй төріңнен. Әйтеуір не жеңбей не жеңілмей ит шығыс боп жатсыңдар ит өмірмен уәй. Құлшылық деп қос қолға шырағасақ, ақыретте есігін жұмаға шат. Рамазан құтты болсын мұсылмандар, шын сөзіме мұсылман құлаға сат. Оразан қабыл болсын ұстаған жан, көңілдерің жүрмекен сірәп босап. Әй бірақ нәпсіге бас ұрған адам, таппайды баратығын жұмаға сәт. Аузында алласы жоқ ағалардың оразада шөлдерін сыра басат. Дін білмейтін адамдар дым білмейтін қонағына есігін жыла башат. Ауыз ашар бермейді сауап үшін, ауыз жабар береді күнә жасап уәй. О, қайтейін бұл досымды бөгеп тұсап, көрінсін ел алдында өжет құсап. Кезегіңді берейін кезеніп қал, сөзіңде шықсын аға бөлек құсап. Жәутең деп жалтақ-жалтақ етіп отсың, енесінен айырылған көжек құсап. Сақынада сасқалақтап отырсың ғой, күшігінен таланған төбет құсап уәй. Қазақтың баласы едім айқай ақау арды ойлаған. Сораңды ағыссам ба сорға айнаған. Итсің деп итшілесіп не көрінді, мен сенің бұл сөзіңе таңдай қағам. Бауырым деп бауырыма басып отсам, жөнсіз сөз айтып отсың жол байлаған. Болар елдің балалары емес едік, бір-бірінің жолына тор қоймаған. Қанша итсің деген мен досымсың ғой, досыма өкпілімеу жөн қоймаған. Итіңнің дос болғаны қандай жақсы, досыңның ит болғаны қандай жаман. Айқай ақау, ай, ай, ай. Дархан менен айтсу жарты вақыт, тек көтіп кетпесеген алтын уақыт. Тегім берсең өтпейтін адамсың деп, жібердің аяқ қолды қалтыратып. Елбасыны сатып кеткен жандар аз ба, бағын бастан достықтың шартына түк. Сатқанның есесіне шетел асып, табандарын кетті ғой жалтыратып. Ал дарханыным ақылды ақымағым, жалған сөйлеу ақынның атына мін. Өз басым елім десе жерім десе, жанымның жұлып берем жапырағын. Қатырып елдің мұңын айта алмасам, несіне көптің басын қатырамын. Өз елде сұлтан болып жүргендерді, отанға ұлтан бол деп шақырамын. Мемлекет кешірмін берем деді, қайтарып берсе жеген ақыларын. Қайтпаймын қайтармаймын деп жүргендер, білсеген бір нәрсеге шатыларын. Бейбарыстар шетелге жаулап барса, бұл бейбақтар тонап қасқан атырабын. Халықтың көз жасымен ойнағандар, жегенінің құсады запыранын. Бәрібір сол байлыққа ала алмайды, туған жердің бір уыс топырағын. Айқай ақау, ай, ай, ай. Айтайын ел алдында бәрекелді ой, бір сөзім бір сөзіме дәнекер қой. Астанаға кеп тұрмын бірінші рет, мақтаса мақтайтындай бар екен ғой. Негізінде
телеарнадан көрген едім. Көзіңмен көретігім қал екен ғой. Дархан мен айтсасың деген кезде деп ойлап ем бұл бала нар екен ғой. Сүйтсен бұл шынашақтай бала, сүйтсен бұл шынашақтай бала екен ғой деп ойласам тұлғалы дәу екен ғой. Дархан деген дархандық пен ешқандай шатағы жоқ, ешкінің асығындай бала екен ғой. Айқай ақау, ай-ай. Оу, тағы да өлеңімді қылам әсем, Маратау қатты кетсем жыламасен. Бой жайында жаман сөз айтып қалдың, байқамай тұғырыңнан құлама сен. Несіппек ағам жүри боп отқанда, бойды айтып бола алмайсың құлама сен. Таяқтың да екі ұшы болмайды ма, байқамай тұғырыңнан құлама сен. Несіппек аға болғандай сорақылық, мұндай сөзді көтеріп тұрама сен. Бұл баланы финалға өткізбеңіз, орныңызда мен болсам шыдама сен. Айт істеп жақсы жайсаң жиылады, бұлда бір ынтымағың ұйығаны. Айтайын Астанадан әсерімді, көңілім қалай бүгін бұйығады. Ертеңге құлаш жайып өркен деген ертегідей қаламның күйінады. Ғажайып ғимараттар бой түзеуде, әдемі үйі бәрі биік әрі төбесі тұрғой көкке тиіп әні. Қарқынды даму үшін бас қаламыз қомақты қаржы жылда құйылады. Елорда гүлденсін деп әр жыл сайын патшамыз да жыл сайын бұйырады. Бас қалаға жасалған мұндай сидан, бірақ басқа қалалар тыйылады. Әй, бірақ оның несін таңғалайық, Астана жас қала боп сыйығады. Әкенің жиіп терген бар тәттісі, еңкенже баласына бұйырады уәй. Оу, Ресей атымы бар ұлығалық, Беларус бұлбасы бар ірігалық. Ал қазақ ұланғайыр даласы бар, кеудесінде жаны бар тірігалық. Шекарасын шалқайтып ашып қойды, үшеуі ортақ одақ құрып алып. Кинода менің атым Қожа деген, Қожа мен Сұлтан бірге жүріп алып. Жылқыға жүген салып жолға шықты, екеуі бір-бірінің тілін алып. Жаңағы Ресей менен Беларуста бір-бірінің ұғады жымын анық. Бірі Сұлтан, біреуі Қожа болып, жүрмесін арқамызға мініп алып. О, ақындардан бұл елге енші қалсын, бәрекелді маңдайдан тер шығарсын. Халиолланың орнына қатысып ең, айтысып Айбекпенен тең шығарсың. Ақтауда да бір ақын келмей қалып, әйтеуір орнына сен шығасың. Бәрлік жерде жүресің запас болып, ел жұрттың жүрегіне ем шығарсың. Сырқаттанып бір ақын келмей қалса, бірінші боп қуанатын сен шығарсың. Уәй. Мен өзім мақтау сөзге тасынбаймын, жолдас пен жуас пен жолдас болсам басынбаймын. Аяқ асты айтысқа шығып жүрмін, куәсі болып жүрмін тосын жайдың. Жеңгесі қарсы алдынан шыға келер, жол болғыш адаммын осындаймын. Біреу келмей қалса деп тілемеймін,
Келмей қалса қуанам жасырмаймын айқай ақы Айайын Айдайын Айтайын мен бір жаңалық Бәріңіз бір мен қарадық Түнді мен ғажап түс көрдім Түсімде үлкен іс көрдім Көңілім көктем гүл екен 2030 жыл екен Жердің бетін бақылап Ұшаққа мініп жүр екен Қуанып келіп қонғаным Бар екен дедім зор бағым Қолданғаны адамның Тілекен жалғыз анамның Гүлденгеніне жүрегім жарылып кетердей Гүлденгеніне заманның Ауылдағы ағайын Жүрекен бір-бір көлікпен Мұнайдан түскен пайданы Алып жатыр екен бөліптен Ақсақалдар жүр мешітте Немерелерін еріткен Қара жұмысшы боп қытай жүр Қара терге малынып Тіліне теңдік сұрап жүр Ақш пен орыс жалынып Астананы көрдім сол кезде Алтын менен апталған Күміс пенен қапталған Шайқалған екен бой алып Өтіп жатыр екен той алып Көргендігім сол екен Ұйқымнан кеттім оянып Түсімді көпке жеткіздім Жырменен толғай кеп Үрлей бер бағым үрлей бер Жігерім қалма бордай боп Әумен деп қалық қол соқшы Әй әләйім солай Болғай деп айды вайды вайды вай Ариды вариды вариды вай Қақпағы ашылғанда қазнаның Қажеті қаншалықты базынаның Тоқтат деді жұртпенен қоштасайық Өлеңімнің тыңдадыңдар азырағын Мені іздеп жоқтайтын сендер болсаң Тарихыңның бетіне жазыламын Бал беретін ендеше уақыт келді Әр адам айтады ғой өз ұранын Көрермендер тасбауыр болған жоқ қой Қатыгез болмаңдаршы қазыларым айқай ақы Ай-ай Оу Маратау түрін құрсын құшиятын Ақтөбеде болсаң да лучи ақын Досыңды итке теңеп сенде кеттің Көкейіңе болса көп жыр сиятын Сөзімнің мағынасын түсінбедің Болғанмен бұл жақтағы бір сыйлақын Құдай сенің басыңа мый бергенмен Бірақтан бас бермептау мый сиятын әйі Дүркіреп тұрған кезде дүйім қарап Күркіреп шабыт келсін құйым борап Аллаға шүкіршілік қыла білсең Көтеріңкі көңілің күйің болады Бес уақыт намазға берік болсаң Жаратқанның алдында сыйың болады Рамазанда 30 күн ораза ұста Ауызашарға шақырсын үйің қонақ Шаман келсе Меккеге қажылық қыл Қағбаны тәуап еткен жиын қарап Аллаға жүрегіңмен иман келтір шын сеніп шариғатты ұйымған ақ Садақа байлығыңнан зекет бергін пайдасы бүгін яки кейін болады Бес қаруың сай болса осы айтылған қандай шешілмейтіндей түйім болады Ең бастысы дүниеге құнық бағын ақша жауып тұрған мен тыйын борап Қабірге қазынаңды ап кетпейсің артыңда жиған терген бұйым қалады Дүниеге сен кірсең түктетпейді, дүние саған кірсе мойындалады. Қайығың суға кірсе ештең емес, қайығыңа су кірсе қиын болады. Әрекет. Арманының баспаған асқарың қар, талабы таудан үлкен жастарың бар. Ұландар мекен деген жерің менен қырандар қалықтаған аспаның бар.
Төрінен ел орданың әлі талай шықсы екен қастарындар, жас қалымдар. Жібек мата тасыған жол болғанша, қыз жібектер жөңкілген көш болыңдар. Қадамдарың аулақ боп қарам жолдан, тек қана адал жолмен астабыңдар. Дәм тұздарың таусылмай тоқшылықпен, оразада болсын тек ашқарындар. Төгілмей елдің жасы, ердің қаны, әлемді соғыссыз-ақ басқарыңдар. Нәпсіменен соғысып есесіне, жақсыменен тоғысып жақсарыңдар. Көп сөйлеп миларыңды аштпайын, қадірменді қалайық қош болыңдар. Өлелгенше дұшпан боп сайтанменен, сайтанның дұшпанымен дос болыңдар. Уәй! Әй, бәрекелді. Рахмет. Енді қазылар алқасы ақындардың бағасын берейік. Бірінші бастаған Марат Ахметов. Марат Ахметовтің ұпайы 19-19-9. 3-9-2-10. Дархан Әбдіманаттың ұпайы барлығы 9. Рахмет. Дүбірге елеңдетіп дүйім ұлтты, талғамы айтыс десе биік ұлтты. Ақ жүрек ағайынға сәлем бердім, күн суық деп барлығы киініпті. Айтыс десе тастайтын ішкен асын, аспаны болса дағы жиі бұлтты. Қазақтың мәселе мәртебесін асырайын, жақсылыққа жатқан да жиі бұлтты. Бес жарым ғасыр бұрын тұсауымыз қозы басы басында қиылыпты. Алғашқы астанамыз Созақ екен, ол кездің ханы қатал биі мықты. Одан соң сығанақты астана ғып алтала солай қарай құйылыпты. Түркіннің түп отаны Түркістанда, бірлігіміз түйіндей түйіліпті. Кешегі Орынбор мен Қызылорда кеңестің заманында күйі мықты. Қазаққа тәуелсіздік алып берген қашанда Алматының сыйы құтты. Сарыарқаның төрінде қазық қаққан елордаға күллі әлем сүйініпті. Ақорда хан шатыр мен бәйтерегім, қазақ елі ұстыны сыйы құтты. Мәңгілік ел қақпасы пирамида, Хазірет Султанда жұрт сыйыныпты. Әлемнің жеті бірдей кереметі жетінші астанаға жиылыпты. Ағайын бұдан асқан бақыт бар ма? Дос сүйсініп дұшпанын күйініпті. Азат күн асқақтаған той жасауды қазақтың маңдайына бұйырып дауа. Ақынбыз айтыс десе қабілетті, ақындар ақиқаттың дәнін екті. Бүгінгі айтыстағы ерекшелік депутат ағалардың бәрі кепті. Ағалардың келгені жақсы емес пе? Ақын сөзін тыңдайды әділетті. Айбекжан аманбысың қасымдағы екеумізді айтыстың шалы депті. Кешегі айтыстан соң қазыларым екеуі айтысын деп әмір етті. Шайнасып көрсінші бір деген шығар, айтыстағы осы екі кәрілекті вай, ей, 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 ей. Жолы бар айтыстағы аппақ айқын, халықпен жүздескенді бақсан айтын. Аман ба қасымдағы Айбек досым, жүйріктей жарып шыққан топтан айқын. Жүрсіннің айтпа деген сөзін айтып, айтыстағы үмітін ақтамайтын. Тіліңе тұсау салып шоқтар айтын. Әйтпесе арындаған ақын едің, нысананы көздесе оқ қадайтын. Бір теңге беріп өлең айтқызып, мың теңге берсе дағы тоқтамайтын. Ай-ей-ей-ей. Ай, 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 ай.
Айзат, сен өзіме сай көремін. Сондықтан ақиқаттың ай төлеңін. Дүбірлі астанамда жиын боп тұр. Серікзат Нұр Отанға сыйын боп тұр. Қарсыласым жүкеңмен Нұр Отанды маған айдап салуға бейім боп тұр. Жүкең күткен үмітті ақтамайды деп айтқаның арандатқыш пейіл боп тұр. Дүбірлі Астананың мына тойы ораза мен сәйкесі биыл кеп тұр. Қасиетті Рамазанда ораза ұстап, Алладан міне бізге мейір кеп тұр. Қасиетті айдыстың тағдыры үшін ол рас бізге біраз тыйым боп тұр. Алланың оразасы емес маған, жүкеңнің оразасы қиын боп тұр. Әгігәгім, әгігәгім. Серікзат ол ораза, ол ораза, бек ораза. 30 күнде бітпейтін көп ораза. Білмеймін қай жұмаққа апарады, ауыз ашар сәресісі жоқ ораза. Әгігәгім, әгігәгім. Армысың Астанамдай орда құтты, тілеймін баршаңызға мол бақытты. Артып соңғы түйенің ауыр жүгін Алла деп ақындарың жолға шықты. Бұл ғасырдың ең басты кереметін қазағым сарыарқаға орнатыпты. Көне шақар бозоқтың жұртын әкеп, күлләлем тамсанатын орда тікті. Мәңгілік елдің астанасы мекен қылған, қар өткел Ақмоладай ел бақытты. Үйгүйсіз жүрсең дағы сол орда да, ағайын мұн отырған сен бақытты. Айтыстан мен де біраз шеттеп жүрем. Нұр Отан іздеу салы, Нұр Отан іздеп сәлем жолдатыпты. Сөйле де Астананың төрін берсе, ағайын болмаймын ба мен бақытты. Бәрінен де қазағым байбектері, айбектерін іздеген ел бақытты. Әгігәгім, әгігәгім. Болмайын секе сені қыстағандай, мен саған емеспін ғой дұшпан ондай. Бірақ сенің мақтаншақ мінезің бар, ондайға малды көлдер ұстағандай. Елбасы ауыз ашар беріп еді, халыққа иман жолын нұсқағандай. Сый қонақтың болыпсың дізімінде, беделің өсіп қапты субханаллай. Сен соны жер жаһанға жария қып мақтансаң болады елге нұсқағандай. Көпіріп интернетте көп мақтандың, жасайтын одан басқа істеп алмай. Дабырағып жібердің неге сонша, елбасы үшін ораза ұстағандай. Әгігәгім, әгігәгім. Арының арнасынан тасып келсе, дарының кемерінен тасып келсе, кезегіңді берейін ал Серікзат, бағыңнан көр жаратқан нәсіп берсе.
ағыңнан бір жарылып сөйлешенді. Көмейің ұшқында бот шашып келсе, дәл сенің сөйлемейтін жөнің жоқ қой, елба сөзі аузыңды ашып берсе. Әгігәгім, әгігәгім. Құрылған демеймін бұл қақпан екен, Айбекті айтар сөзді тапқан екен. Үстіңдегі секілді киіміңіз Нұратанға көңілің әппақ екен. Бауыржан Байбек жайлы айтып қалдым, мен одан қалай енді аттап өтем. Екі күн осы айтыста кеп отырған Қыдырғали әкейді мақтан етем. Әке көрген оқжанар деген дейін, Бәукеңді әкесіне тартқан екен. Ай, ей, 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 бен. Айбек, сен маған айттың егондай жүр, басында ер жігіттің не болмай жүр. Досыңа мұндай өлең айтып жатсаң, күтемін жақсылықты сенен қайбір. Интернетке шығып ап мақтанғам жоқ, маған жала жаптың ғой демалмай бір. Елбасым менен басқа ақындарға ауыз ашар дей алмаймын, бер алмай жүр. Не сағам дихан ағам осында отыр, мен дағы шақырылғам солардай бір. Елбасы қонақ қылса жақсы емес пе, ол да үлгі болады қоғамға бір. Құдайдың беріп тұрған несі бесін, неліктен Айбек досым көр алмай жүр. Ай, ей, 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 бен. Айтысты айта жүрт сәттен үрдеп, біздерге баға берер бапкер өлгіп. Даңғайыр досым ғой деп мақтанушем, осылай ойлағам жоқ тап берер деп. Патшаның дастарханын айтып мұнда, несіне сен отырсың қаттелең деп. Ақынды сыйлайтұғын нұрағамыз, ешқашан ақиқаттан қайт деген жоқ. Елбасы аузымды ашып берген, менен аузыңа келген сөзді айт деген жоқ. Ай, ей, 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 бен. Жасайық бір жаңалық бұл айтысқа, далада өтіп жатқан ол айтысқа. Нұр Отан мүшелері келгеннен соң айтысымыз айналмас нұр айтысқа. Бағана Ринат пенен бек ақындар көп созып жасады ғой сүр айтыста. Сен дағы сүр айтыстың ақын едің, көп сөз өзгеріс жасайшы бір айтысқа. Бір екі шумақпенен айтысатын, мен сені шақырамын түр айтысқа. Ай, ей, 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 бен. Қадырын білейікші аз көп күннің, халқыңа жай боп жайма шуақ жаз боп күлдің. Айбек-ау бұйра шашты, бір кезде бұйра шашты жігіт едің. Айбек-ау бүгін күнге кез боп тұрмын. Жарқынбек жездеңізге сан айтыста тасың деп сен мазақтап мәз боп күлдің. Сол күлгенің бүгінде басыңа кеп, өзіңде шашың түсіп таз боп тындың. Алаштың әлпештеген ақ түйгінің бүгінде жүні түскен қаз боп тындың. Ай, ей, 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 Айбекті мына жұртым белестейді, ер жігіт басынан ай не кешпейді. Айбекжан, бас жағыңа қарап қалсам, көзіме Ленин ата елестейді. Қазақты бір біріне айдап салған, кешегі Ленин құрған кеңестейді. Елдің бәрін жалғыздап қыламын деп айтқанына ешқашан ел өспейді. Далама құдайсыздық қоғам құрған, адамға Алла түгіл жер өш дейді. Мүрдесінің жезінің өзі қабылдамай, жатқан жері бүгінде дөңес дейді. Тегін адам таз болмас демей ақ қой, мықты болсаң шашыңыз неге өспейді. Генетик ғалымдардың айтуынша таз болу тектіліктен емес дейді. Ай, ей, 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 ей
жаз едік қатар ұшып қаңқылдаған, көңілің неге маған салқындаған? Серікзат сірә саған жараспайды түйенің жабуындай жалбылдаған. Ақ күбең жүні түскен қаз бопсың деп, көңіліңді білдірдің аңғылдаған. Несіпбек ағам жазған өлеңдегі алашым айна көл ғой жалтылдаған. Ақ күдің көлге тамған көз жас едім, сол көлдің толқындарын алтындаған. Мен бүгін қоңыр қазбын алаштың мұңын айтып, айналып айна көлді қаңғылдағанда. Сөзіңнен таз деп мені танбай тұрсың, бұл менің басымды айтып даулай тұрсын. Қасыңдағы Айбекке іленейін деп, ал өзіңе назарды салмай тұрсын. Әуелі сен өзіңе қарап алшы, шынымен сен Серікзат қандай тұрсын. Айнаға қарасаңшы бұйра басым, жетісі өзіңдөнші оңбай тұрсын. Октябрят значогында бейнеленген Володя Ульяновтан аумай тұрсын. Айтқанда әңгіменің дәл ашығын, қазақтың жазылмаған жарасымың. Лениннен көп қате кеткен жоқ қой, секеңнің туғызардай барашуын. Қанышер Сталин кеп қырмап беді қазақтың текті туған барасылын. Әли хан Ахмет пен Міржақыптай азаптап өлтірмеп бет алашұлын. Құдықта шірітпет бет қазағымның, шәкәрімдей көзінің қарашығын. Сәкен Ілияс Бейімбет айта берсем, құрбан болған қазақтың барасылын. Қазақтың тең жартысын аштан қырды, көзінде үймелетіп қарашығын. Біле білсең Серікзат сол Сталин, мұны өзіңдей бұйра бас болатұғын. Әгейгәгім, әгейгәгім. Айбек ау кім безейді сен шетілді, халқыңа мұны отырған көрсетілгі. Сен кеше кезіңді көргім, бұйрабас кездеріңді мен көргенмін. Володия десең дағы мен секілді. Сталинге ұқсайтып Серікзатты айтқан бір теңеулерің кем секілді. Шашымда бұйра емес мұртымда жоқ, қалай оған боламын тең секілді. Менен көрі біреуге сен ұқсайсың, етектен кесіп алған жең секілді. Даламда тың игеріп тоз-тоз қылып өзбекке бере салған еңшетіңді. Селиноградты Ресейге қосамын деп қазаққа болған кеше шер секілді. Жұмабек Тәшеновтер болмағанда Ақмола тұрар ма еді төр секілді. Кең далама әкеліп шошқа бағып қалпақ танау атанған ер секілді. Неменеңе жетісіп мәз боласың, Құрышевта таз болған ғой сен секілді. Вай, ей, ей, ей. Серікзат айтып отыр қасқан әлі,
әңгіме осы жерден басталады. Ол рас келісемін, құрушыптың аз емес салып кеткен басқалаңы. Қазақтың солтүстігін алам деген сол бәле бастамап бет масқараны. Бес бірдей облысты алып қалған Жұмабек тәшеніптей асқаралы. Жүз жылдығы аталмай жатыр бейіл, үкімет қашан оны ескалады. Тарихтың алдында үлкен күнә тәшеніпті ескерусіз тастағаны. Ескерусіз қап қойған тәшеніпті бейліктің ойланса екен қасқалары. Егерде сол тәшеніп болмағанда қай жерге салар едік Астананы? Әгейгәдім, әгейгәдім. Бұл дүние тұрақ болмақ мәңгі қанша, біз бастан өткермедік қанды қанша. Сен сияқты бұйрабас Брежнев Хрушевтің орнын тартып алды қанша. СССР-дің тағына кім келсе де қазаққа әкелмеп ет зарды қанша. Бұйрабас бұйраға бақ Брежнев, мына жұрттың есінде қалды монша. Еріні сен секілді дәу болатын ауызды сүйістерге салды қанша. Ақсақалы айтыстың сен серек зат, сат сақынада отырған қалғы қанша. Айтыстың Брежневі сен боп тұрсың, тағында отыратын алжы қанша. Әгейгәдім, әгейгәдім. Бір досым, бұл досым бір қуанып, бір езіліп, деді ме серік затқа Брежнев. Сүйкімсіз Хрушевке қалған қарағанда Брежнев болған дейді міне жігіт. Ол көкем Қонаевтың досы болған, жақсылығын жасапты күле жүріп. Кеңестік басшылардың ішіндегі халыққа болған дейді бір өзі құт. Жұртпенен сүйіскенін неғыласың, алдымен сол көкемнің жүрегін ұқ. Мен мұнда Брежневті мақтамаймын, мен сізде мұны отырған біледі жұртай. Халықты салып қойған балға шотқа, артынан басы қалған дауға сотқа. Сен дағы бір көкеме ұқсайсың ғой, тағы да шаш жағыңды аңдасақ та. Жел тоқсанда жауқазын жастарымды күйдірген сол емес пе алғаш отқа? Қайта құру дегенмен бір желеуменен далама жамандығын әкелгенін аңдасақ та. Айбегау, қасқамаңдай жағыңа қарап тұрсам, ұқсайсың қасқамаңдай маңдайың мен Михаил Сергеевич Горбачевқа. Жан болсаң тарихты танып көрген, әлемге қасқабастар жарық берген. Серікзат Горбачевқа алғысыңдай тәуелсіздік есігін қағып берген. Ыдыратып 70 жылдық империяны, үмітіңді жандырған жанып сөнген. Шығарып жаназасын компартияның табытқа шықпастайғып салып берген.
ысысырды құлатып құлдыратып, шаңырағын қиратып шағып берген. Можан Топай болса да сол қасқа бас, 15 елге азаттық алып берген. Әгігәгім, әгігәгім, әгігәгім. Кешегі сұр бұлт басқан таңдардағы бұл астанам қазақтың мәңгәрманы. Айбекті ойландырып тастады ғой. Секеңнің мұнда біраз толғанғаны, еріні салп-салп етіп көбіктеніп, Брежневті мақтаудан арланбады. Ал Секе осы жерден тоқталайық. Дұрыс қой айтқан сөзде мән болғаны, орыстың қай патшасын түгендейміз, қазақтың аман болсын заңғарлары. Әгігәгім, әгігәгім. Астанам арайланған ақ қаласың, бүгін туған күнім деп шаттанасың. Осымен қош болып тұр арай қалам, Айбекке қолың бұлғап қап барасың. Алаштың аялаған арысың сен, арымды ешбір дұшпан ластамасын. Қазағымның найзағай намысысың, намысымды ешкімге таптамасын. Ұлтымның үлбіреген ұятысың, жүзімді жарық қылып сақталасың. Ар ұят намызыма тием деген дұшпандар сандалмасын, оттамасын. Мәңгесінде сақтасын бүкіл әлем, мәңгілік елдің мәңгі астанасын. Мәңгілік тек Құдайға жарасады, ақының ақидадан аттамасын. Ақыр заман болғанша бұл қазақтың ақыл қазан ордасы боп қаласын. Әгігәгім, әгігәгім. Біздерді қолдап жатса бұлдаламыз, әлдайым нұрлы жолда нұрланамыз. Орыстың патшаларын не қыламыз, әрдайым қазақтың патшасынан үлгі аламыз. Әзі әншейін әзіл болсын деп жатырмыз, біз қалай құрдас топ қалай біздер құр қаламыз. Қазақтың патшасынан үлгі алсақ біз, тек сонда ұлтқа адал ұл боламыз. Ай-ей-ей-ей. Бәрекелді, рахмет. Қазылар алқасы енді бас пен шаштың бағасын берейік. Айтысты Айбек Қалиевтің бағасы. Ұпайы. 1-9-4-10. Серікзат Дүйсенғазиннің бағасы. 1-9-4-10. Бірде. Ақылдастық, үзіліске шықпайық. Мынау Астана қаласының әкімдігі Нұр Отан партиясының қолдауымен өткізіп отырған айтыстың бас бәйгесі бар. Бізге де қиын түсіп отыр, бірақ халықтан үлкен емеспіз. Халық өзі де көріп отыр. Айтыстың тақырыбы Астана қаласының туған күні. Осы мәселелер тереңнен қозғап, елдікті, ерлікті, дәстүрді айтқан екі ақынды оңаша шығарып отырмыз. Бұл соңғы айтыс болсын деп. Сонымен қазір алғаздың шешімі бойынша ақтық сайысқа Ринат Зайытып және кешеде бүгінде іргелі айтыс жасаған Иранғайып Күзембаев шығады. Көрлі байрақ, қадірлі ағайын, 550 жылдық. Ал ақындарға сәт сапар. Жанына Ринаттың айқай ақау жайланайын. Мен неге шуласаңдар сайрамайын. Үшінші айналымға шығып тұрмыз, мен қалай қазыққа кеп байланайын. Тілек тілеп отырған ағайындар, тұлпардай шабушы едік тойда дайым.
қос құрдасты қайтадан алып шыққан ағайын ықласыңнан айналайын айқаяқау ай ай әңгімені Ринат бұрма деді біздерге жақсы айтысты қылды әдемі ахан ағамызды жаңа тыңдадың ғой қандықты бір дұрыс тапшырла деді Құдайым жамандықты жуытпасын Өйткені үміт күдігімнен үміт басым Ендеше елдің жайын біз айтайық Көрермендер көңілін суытпасын Себебі қазақты ел болмаған деп Шайқайтындар көбейді күліп басын Қара шаңырақ емес пе Қазақстан шаншыған 130 ұлт уық басын Өзіміз тулақ шайнап отырсақ та Көршіге ұсынған екжілік басын Бірақ та сол көршінің соңғы кезде Байқадық бізге қабақ жылыт басын Айу мен айдақардың ортасында Бәйгеге тұрған еліміз тігіп басын Аюлар аузын ашып бал дәметпей, айдақар сүт дәметіп құнық басын. Көз алартқан көршіге айтарым бар, сумаңдатқан тілдерін құрықтасын. Орыстар орманымен мақтанарда, қарасын біздің жерге бұрып басын. Қытайлар қорғанымен мақтанарда, кімнен қорқып салғанын ұмыт басын. Ай, ай, ай. Кезегіңді берейін Ринат ағын Шыққандардың шетінен қирататын Бауыржан ағамменен таныстың ғой Енді сен билікпенен сыйласасың Қатарға қосылғаның құтты болсын Пиармен аты шыққан пират ағын айқаяға Сен едің Иран ғайып шиелілік Еліңде бар білемін киелі құт Пиармен ат шыққан ақынсың деп Өзің бастап отырсың міне бұлық Оңдырмай түсірермін жан басқалып, ойында болмас егер жүйелілік. Әй бірақ мына сенің әдетің ғой, аузына ет алмайтын иелілік. Баяғыдан белгілі Иран ғайып, түйені де жібередім бие қылып айқаяқ. Ау, ай, ай. Қап деп төрім бергенде барқытталам Мен қалай аттың басын тартып қалам Айтсақ кел құрдасым айтсайық Сенің әрбір сөзіңе шалқып қалам Жұрттың бәрі айтса орысың деп Айтқанда шыны менде толқып қалам Сен мен үшін қазақтың жақсысысың Иман Жүсіп бабамнан сарқыт болған Кәйіп болған Иваннан самагоннан Ғайып болған Ираным артық маған айқаяқ Ай, ай, сайысың аударылса күн парағы Жұрт көңілін біз таппай кім табады
кедейдің бір тойғаны байығаны, ақынның байығаны шырқағаны. Мен қазақтың беделін сөз қып айтсам, айтқаныма қандай ұлт мін тағады. Бес жүз елу жыл бұрын бастау алған, әлі де сөнбей келеді жұрталауы. Әуелі Алла елім, сосын сенің арқаң, ақиқаттың таңсық емес бұл хабары. Тыныштық сақтай білген сабырлы елсің, сенің момын бойыңа кім сын тағады. Басқалардың бөркінен биік тұр ғой қазақтай, қайсар елдің ұлтарағы. Айқай ақау, ай ай, айтыстың Иран ғайып жақсы адамы, жүрсіннің шала піскен асқабағы. Сен жаңа хандық жайлы сөз бастадың, жөн болар құрдасыңның қостағаны. Ол рас, қазақта ел болмаған деп надандар айтады көп масқараны. Қазақты іші күйіп көре алмайды, сондықтан бұзылады қас қабағы. Әйтпесе осы жерден өніп шыққан, ғаламның талай мықты қасқалары. Нұх пайғамбар кемесі қазы құртта, деп айтқандар көңіліме дос болады. Қазақта ел жоқ деген адамдарға жауапқа ақын қалай жасқанады. Қазақтың мемлекетін былай қойып отырмын ортаға ой тастағалы. Нұқтан егер адамзат тарап жатса, барлығы да осы жерден басталады. Айқай ақау, ай ай. Ринат, сен деген бал шекерсің ғой, бұл сайыстан сүрінбей өтерсің ғой. Жүкеңнің асқабағы дедің мені, осы сөзден сүрініп кетерсің ғой. Аспанда бір жұлдыз бар айдан жақсы, арқада бір кедей бар байдан жақсы. Қазағым, қашаннан да құла керсің, той думанға қашаннан құмар елсің. Ұстаған оразаларың қабыл болып, күндеріңіз арайлап шыға берсін. Аузым берік болған соң қиын боп тұр, оған езің ағайын куәгерсің. Дегенменен тоқтатпайын тілегімді, ұл өнерге тек өзің мұра керсің. Елбасымыз айтқандай бүкіл әлем мойындап бізге басын бұра берсін. Қазақстан мәңгілік елге айналып, дүние тұрғанша тұра берсін. Айқай ақау, ай ай. Мен сенмен сыйласқанды жөн көрейін, шалыс кетсең алдыма өңгерейін. Сен менің құрдас сыйлас досым едің, ешкімнен кем көрмейін тең көрейін. Қазақ деген қайсар елдің баласымыз, ендеше өсірейін ел мерейін. Ағайын елдің сүйікті Ринатына, ел алдында ортымен тұрып жол берейін. Айқай ақау, ай ай.
қайын досым маған жолын берді. Себебі болған шығар оның денді. Есебі түгел болған досыңсың ғой, осы жерден тоқтағаның көрім болды. Тереңнен тарих жайлы ойланғанда шындықты сүннет қылған пайғамбарда сайтан демес басқаны айтпайсың ба? Қалмақтардың тізесі діріл деген Қабанбайдың қылышы қайралғанда кешегі күршімдердің басын шауып көк жалбарақ жекпе-жекте бәйге алғанда қазақтың туын ұстап құлатпаған Қазымбет қаһарманға айналғанда әлі де шығысыңды жайлап жатыр Жасқанбай Иваннан да Тайваннан да ақтарып айтар болсам досым өлең көңілдің қоштасай қошы менен құрдасым ниетіңе мың рахмет тоқтайын тоқта десең осы менен ұлтымыз ешқашанда қайғырмасын сол жаққа бұрайықшы ойдың басын азабын тартпасыншы тағдырының қазағын бірлігінен айырылмасын Құдағының барлығы жайын емес, сөйлегеннің барлығы шайыр емес. 24 жыл ішінде біздің қазақ алып кеме болды ғой қайық емес. Ең әуелі Алланың арқасы бұл олғалама ештеңе қайыр емес. Екінші халқымыздың ынтымағы мақсаты бірлік болған байу емес. Үшінші елбасының еңбегі рас, бұл менің жағымсынған жайым емес. Көзіміз көрмесе де хан кененің басын іздеп қыламыз ғой дәйім егес. Көзіміз көріп жүрген Нұрсұлтанның бас аман болсын десек айып емес айқай ақа. Ай, бәрекелді. Кешелі бір қатысып жатқан ақындарды сахнаға шығарайықшы. Қадырлы ағайын енді рұқсат болса, кешелі бір осы ақындардың ұпайын беріп, қазылық жасап жатқан Жүрсін аға бастаған қазылар алқасын сахнаға шақырғым келіп отыр барлығыңызды. Жүрсін аға, Несіпбек аға келіңіздер. Осы айтыстың көштен қалмай тәуелсіздікке рухани қызмет істеп жүргені оған деген махаббаты бар, құштарлығы бар халықтың арқасы. Баршаңызға рахмет. Бір ауыз сөзбен түйіндейтін болсақ, мынау Астана күніне, қазақ хандығының 500 жылдығына арналған бұл айтыс бір шырайлы, жайдарлы айтыс болды. Енді байқап тұрсыздар, бұрынғы көп айтыстарға қатысып жүрген ақындарды кішкене ығыстырып, мынау Қазақстанның түкпір-түкпірінен шығып келатқан, қаулап өсіп келатқан жастардың өкілдерін көбірек шақырдық. Бұлар біздің үмітімізді ақтады. Алуан-алуан жүйрік бар, әліне қарай шабады, әркім өз шамасынша тәуелсіздігімізді, қазақ хандығының 520 жылдығын, Астанамыздың әдемі келбетін, оның орнын, елдің жүрегі көнін, елбасымыздың кемеңгер тұлғасын шама шарқынша ақындық тілмен өрнектеп, суреттеп, құлағымыздың құрышын қандырды. Мыңда бір рахмет ақындар, үмітті ақтадыңдар. Деп осымен қорытсақ, айтысқа қатысқан 16 ақын болды. Соның алтауына Астана қаласы әкімдігі тағайындаған жүлде тапсырайық деп тұрмыз. 10 ақынға қалған айтысқа қатысып, өрелі өнер көрсеткен үшін әрқайсысына 100 мың теңгеден сыйлық әкімдіктің атынан тапсырылады.
Ал енді қалған алты орында қазір алғасы ақылдаса келе бір ауыздан былай деп шешті. Үшінші орын, оны тапсыратын, үшінші орын екеу. Біреуін тапсыратын Дәулеткерей Кәбілі, ол сыйлыққа еге болған Ақтөбедің өлген ғарында ақын, тамаша талант екен Ершат Қайбол дүние болды. Рахмет айналайын. Армысыздар ағайын, той құтты болсын. Диплом мың жылдықтар тоғысындағы Астана көшпенділер өркениетті фестивалінің аясында Қазақ хандығының 500 жылдығына арналған Бөрлі байрақ атты республикалық ақындар айтысынан үшінші орын алған Ершат Қайбол деген марапатталады. Шабыты шашасына шаң шықпасын. Ершат кеше де бүгін де ел басқар болған атасының әдемі портретін жасап берді. Ауызға түспейтін сөздерді айтты. Соған ырза болдық. Үшінші дәл осындай сыйлықты Секен Тұрысбеков тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған біздің осы ақындардың ішіндегі егде ақынымыз, талантты ақынымыз Серікзат Дүйсенғазин, Астана. Екінші орында екеу өкен, оның біреуін біздің Алаштың атақты ақыны, мемлекет сыйлықтың лауреаты Несіпбек айтып тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған Алижан Білдашев, Шымкент. Дәл осындай екінші орынның сыйлығын профессор Дихан Қамзабеков тапсырады. Бұл сыйлыққа ие болған айтулы ақынымыз Ақтаңгер Айбек Қалиев екінші орын. Болса да мен сөзге қалып отырмын, бірінші орынның сыйлығын мен тапсырайын деп тұрмын. Бұл сыйлыққа ие болған жаңағы Шиелінің, Қызылорданың, Астананың ақыны Сарбала көптен жүлдеге қол жетпей жүрген жақсы әдемі өнегелі сөздер айтты. Иран ғайып Күзембаев. Бас бәйгені тапсыру үшін осы қазақ руханиятының асыл мұрасы айтысқа қолдау көрсетіп қанатын қастын алып жүрген Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбекті ортаға шақырамыз. Құрметті халайық, астаналықтар, біздің астанамыздың қонақтары Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген. Нұр Отан партиясы өздеріңіз білетіндей осы жылы 16-шы жылын тойлап жатыр. Біз жас партиямыз, біздің тәуелсіз мемлекетіміз сияқты. Біз көпшіліктің, халықтың партиясымыз. Сондықтан біз әрине қай жағдай болса біз халықпен біргеміз. Мына бүгін біздің айтыскерлер керемет жақсы осындай өнер көрсетті. Енді билікте болған соң ең негізгі біздің мақсатымыз ол жауапкершілікті алу. Жауапкершілік деген халықтың атынан. Шынды да на біздің Нұр Отан партиясының мәжілістегі фракциясының депутаттары, ел ағалары на тәуелсіздік жылдары халыққа әсіресе шындықты айтып, елбасыда бірінші жылдар айту қиын болады, бірақ шыдау керек. Бірлік, келісім, тұрақтылық, олар өзімен өзі келе бермейді. Ол үшін халық, ел бірге болу керек, билікті қолдау керек. Сондықтан да біз айтысты, осындай дәстүрлерді әрқашанда қолдаймыз. Елбасы бірінші жылдардан бастап төл мәдениетіміз, дініміз, тіліміз, руханиятымыз деп айтып келе жатыр. Осындай саясаттың арқасында біздің экономикамыз дамып, сол қаражаттың арқасында осындай керемет жақсы фестивальдарды айтысты қолдап өнерді көтеріп жатырмыз. Сондықтан да ағайын, осындай бірлік, тұрақтылық, келісім болса, болашақта біздің еліміз одан да керемет биіктерге жетеді деп ойлаймын. Ринат Заитов бауырым, бірінші рет енді
Өзі де айтып отыр. Біз на Нұр Отан партиясының ағалары келіп, на айтыста айтқан мәселелерді бәрін шешуге тырысамыз. Халық үшін, мемлекет үшін. Нау Нұр Отан партиясының әкімшіліктің атынан емес, но халықтың атынан. Давай. Қуантып қаумалаған қарашаны екі күн жасай білдік тамашаны. Биліктегі ағалар беттен алмай сөзімізді тыңдай білсе жарасады. Ақындар мен Нұр Отан бірге болса қазақтың жаман болмас болашағы. На қазылар арқасына сіздердің аттарыңыздан шын жүректен рахмет айтқым келіп отыр. Шынында да әділ ашық сондай шешім болды деп ойлаймын. Халықтың көңілінен шығады. Рахмет. Қадырлағайын, жылда Астана күні мерекелерінде осындай айтыстарымыз асқақтай берсін. Жақсы күнде кездесек. Баршаңызға рахмет.